Сәлеметсіңдер ме, балалар? Менің аты жөнім Жұмабаева Салтанат Сейтжанқызы. Мен Алматы қаласы Зерде мектеп гимназиясының музыка және домбыра мұғалімімін. Балалар, мен бүгін сендерге күй жайында айтып бергім келіп отыр. Қазақ халқының бағалы мұраларының бірі күй. Қазақ даласындағы күй өнері өте ертеден келе жатқан халқымыздың көне тарихын бойына сіңірген өнер. Күйдің ғажаптығы сол, ол өзің бастан кешіріп отырған өмірдің мән маңызын ұқтырады. Адам болып өмір сүруге, жақсылыққа, ізгілікке ұмтылдырады. Күй тыңдап, күйді түсінген адам жамандыққа ешқашан бармайды. Күйдің құдіреті де осы. Ұлттық сана, ұлтты сүю, қадірлеу, бабаларымыздың аманат етіп кеткен дәстүрден, өнерден бастау алатынын ұмытпағанымызда дұрыс. Сол қасиетті өнеріміздің бір тармағы, құдіреттісі күй өнері. Күйді шығарған күйшісі белгілі күйлер де бар. Мысалға, Құрманғазы атамыздың Балбырауын, Адай, Сарыарқа сияқты күйлері. Балалар, сендер Құрманғазы атамыздың қандай күйлерін білесіңдер? Ал одан басқа халық күйлері де бар. Ол күйлер ұрпақтан ұрпаққа жеткенімен шығарған күйшілерінің аты жөні ұмыт болып кеткен екен. Сондықтан оны халық күйі деп атап кеткен. Ел ішінде оң саусағы майысқан шебер домбырашылар да көп болған. Олар өздерінің орындаушылық өнерімен тыңдаушылар құрметіне бөленіп отырған. Қазақтың халық күйлері орындаушылық әдіс амалдарына өте бай. Күйшілер домбыраға құдірет бітіріп, неше түрлі дыбыстар шығара білген. Халық күйлері халықтың тұрмыс салт көріністерін, адамның өмірін, тағдырын, жалпы күндегі болып жатқан болмысты, тіршілікті баяндаған. Халық күйлері ғасырдан ғасырға ұласа беретін тұтас бір музыка. Музыка өнерінің ең бай саласы да осы күй өнері. Ел арасында тараған халық күйлері де көп. Мысалыға қоңыр, бозжорға, кеңес, кербез қыз, тепеңгөк, айжан қыз, айдабұлпым сияқты. Халық күйлерінің бірі келіншек күйіне тоқталғым келіп отыр. Келіншек, я, ол жас әйел, бірақ келіншек сөзі келін сияқты туыстық қатысты білдірмейді. Ауылға жаңа түскен келінді айтамыз. Келіншектің бойындағы инабаттылық, сыпайылық, оның аққұба шашы белінен оралған сұлу бота көз аруды бейнелейді. Ендеше мен сендерге халық күйі келіншекті орындап берейін. Thank you.
Онады ма? Онаса, онда сендерге де халық күйі келіншекті үйретейін. Екінші нүктеден кішкентай екі саусақты ұстаймыз. Енді осы екі саусақтан жеті рет алма кезектейміз төмен жоғары, төмен жоғары жеті рет қағып. Ойнаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті. Енді бірінші нүктеге барамыз да, бір саусақты жоғарыға сегіз дейміз. Қане қосайық. Екінші нүктеден кішкентай екі саусақ. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті жоғарыға бірінші нүктеге сегіз. Орнымызға қайтадан келеміз кішкентай екі саусаққа. Енді бір рет төмен үш саусақты басамыз да, екі рет жоғары, жоғары. Тағы да төмен, жоғары, жоғары. Енді осы жерден бес рет. Бір, екі, үш, төрт, бес. Қайтадан жоғарыға алты. Енді әрі қарай. Қайтадан жеті қағыстан қайталау. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Енді екінші нүктеге келемізде. Балар, естеріңде ме мен? Домбыраны ең алғаш ұстатып үйреткен кезде, төртінші нүктеден алақай жаттығын ойнағанбыз. Ендіше сол алақайды дәл осы жерге қоя саламыз. Бірақ қағысы ала жоғарыға қай болады. Әрі қарай бір, екі, үш, төрт, бес. Қане, бірге ойнап көрек басынан бастап. Жет рет. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, жоғарыға сегіз. Орнымызға келеміз де. Төмен үш саусаққа. Жоғары, жоғары. Бір, екі, үш, төрт, бес. Алты. Қайтадан жеті рет қайталау. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Әрі қарай. Ала жоғарыға қай. Бір, екі, үш, төрт, бес. Үйреніп алдыңдар ма? Онда. Арғы жағын мен сендерге келесі сабақта үйретейін. Ал осы келіншек күйін күніне үйде бірнеше рет әндеріңменен қосып қайталап тұрыңдар. Келесі кездескенше сау болыңдар балалар.